Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Дакус Нәдин. Бүгін сіздермен достарыма пиар жасайтын боламын мен, достар. Ал бірінші пиарымыз — Шера kz. Шера kzте өте күшті видеолар: Бойка, Дэдпул және Саб Зиро, Скорпион, өте күшті видеолар бар, иә. Соны подписаться етіп, на колокольчикті басып кетеміз, достар. Бұда өте қызықты видеолар шығады. Каналына жазылып кетейік, лайк, смело лайк басайық, достар. Ал екінші пиарымыз, біздің келесі пиар — футбол, әлем футболына. Ол жерде өте күшті видеолар футбол туралы, Гризманн Барселонаға не үшін келді және ол өте күшті канал. Подписаться етіп, колокольчикті басып кетеміз, достар. Серхио Рамос туралы, лучший гол туралы, Де Хея туралы, үшін солай туралы лайк басып, лайк басамыз, достар. Ендеше біз келесі пиарымызға көшеміз. Келесі пиарымыз әрдайым футболға. Ол жерде өте күшті және сапалы видеолар шығып тұрады. Бұл жерде өте көп видеолар және өте көп просмотрлар. Оған подписаться етіп, лайк басамыз, достар. Қоңыраушаны да басып қоямыз. Самых лучший гол қай футболист ұнайды, соларды көрсеңіздер де болады. Жарайды, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Аяқтамастан бұрын сізге мынаны көрсетейін, достар. Бұны ашу үшін осындай қызыл кнопканы басу керек, достар. Осы қызыл кнопканы басқанда сұр болады. Міне, көрдіңіздер, достар, мен сұр болды. Жай сіздерге бір нәрсе көрсетейін. Сіздерге бір оп оңай бір сұрақ: сіз қай есік таңдар едіңіз? Комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Міне, осы есік қара әлде осы жасыл есік? Қызық болу үшін істеп жатырмын. Лайк басамыз, достар. Комментарийға жазып кетеміз: жасыл әлде қара есік? Біреуінде бағалы зат бар, алмаз бар, соны табуларың керексіңдер. Тапсаңдар, сіздерге рахмет айтамын. Ендеше біз видеомызды аяқтайтын боламыз.